Достар, баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен лимон қосылған судың пайдасы туралы сөйлесетін боламыз. Видеоны көрмес бұрын маған подписка жасап, лайк қойды ұмытпаңыздар. Аш қарынға 1 стакан лимон қосылған су ішу өте пайдалы. Әсіресе ағзаны қажетті дәрумендер мен минералды заттармен байытады. Ең бірінші пайдасы иммундық жүйені нығайтады. Өздеріңізге белгілі, лимон С дәруменінің қайнар көзі. Осының арқасында тұмауды, суықты емдеуге қабілетті келеді. Тұмау тиіп суықтап қалсаңыз, дереу лимон қосылған су ішіңіз. Ол қақырықты сыртқа шығарып, тамақ ауруларын емдейді. Екінші, лимонның пайдасы ас қорыту жолдарының жұмысын жақсартады. Егер ішегіңізде проблема болса, онда лимон қосылған су ішіңіз. Бұл сусын ішіңізді жүргізіп, ішек жолдарын тазалайды. Үшінші, лимонның пайдасы ағзадағы РН балансты реттейді. РН дегеніміз қышқылдық өлшем бірлігі. Адам ағзасының әрқайсының РН өлшері әртүрлі болады. Қалыпты жағдайда 0-дан 14-ке дейін болуы керек. Егер сіз лимон қосылған суды үзбей ішіп жүретін болсаңыз, тап осы балансты қалыпты ұстайтыныңызға сенімді болыңыз. Мәселен, лимон шырыны қиын аурудың пайда болуының себепші болатын несеп қышқылын ретке келтіреді. Төртінші пайдасы теріні нәрлендіреді. Таңертең ішкен 1 стакан лимон қосылған су теріге ем болады. Нақтырақ айтқанда, терідегі бөртпені, қара дақты, безеуді лимон суымен кетіруге болады. Лимонның құрамындағы С витамині қара дақты кішірейтіп жоғалуына ықпал етеді, әрі безеуді шығартатын бактерияның көзін жояды. Бесінші пайдасы ағзаны тазалайды. Лимон қосылған су бауырды тазалайтынын білесіз бе? Лимон қышқылы улы токсинді сыртқа шығарып, бауырды толық тазалайды. Сонымен қатар несеп жүргізетін де қасиетке ие. Несеп арқылы ағзаны бүкіл шлактан тазалауға қабілеті бар. Алтыншы, артық салмақтан арылуға көмектеседі. Арықтау үшін қымбат дәрінің көмегіне жүгінбеңіз. Бар болғаны таңертең 1 стакан лимон қосылған су ішіңіз. Өзіңіз армандаған салмаққа ие боласыз. Өйткені лимон суы ішектің жұмысын жеңілдетіп, ас қорыту жүйесінің жұмысын жақсартады.